Бірнеше фильмнің продюсері болып жүрген Тимур Бекмамбетов тағы да жаңа туындыларды қолға алды. Олар «Волшебник ОС» пен «Ромео Джульетта» фильмдері. Алайда екеуі де десктоп фильм жанрында болмақ. Естеріңізде болса, Тимур Мұрза бұған дейін «Убрать из друзей» киносында дәл осы жанрда түсірген еді. Барлығы әлеуметтік желіде өтеді. Мұндай бағытта түсіруін Бекмамбетов бүгінгі заманның ағымымен түсіндірді. Және де өзінің ғаламторда көп отыратынын сөз етті. Дегенмен пост жарияламағанымен өзгелерді жиі оқып жүретінін де жасырмады. Ендеше «Убрать из друзей» фильмі секілді түсіргелі жатқан туындылар да хитке айналады деп ойлаймыз. Сондай-ақ асыға күтеміз.